балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Мәди сенімен жұмыс істегісі келмесе, оның көндіруге тырыспашы. Мәди ғой өзі жабысқан. Кешіріңіздер, мен қазір. Сен оны неге ренжіттің? Қандай керемет жігіт, ал сен бұл. Айда, көфіндеш. Алло, мен қазір кішкене кешігіп барам. Сен оны Әлішерге жылқылар туралы ештеңе айтып қойған жоқсың ба? Қайта-қайта сұрай бердің ғой. Сенің жылқыларың туралы ешкімге ештеңе айтқан жоқпын. Меруерт екі кездесуден күйеуге шығатын қыз емес. Сен Меруертті білесің ғой. Әрине білем ғой. Тура мен басшылыққа келгенде қысқартудың болғаны әрине өкінішті. Листерімізді үлмей қалдық қой. Еп, бастық сымақ! Қолың тарт, қолың тарт! Басыңа пәлез демей. Мен білем сені кім екенді. Не білесің? Сен судан таза, сүттен ақ адам сияқтысың, ә? Сен нағыз арамсың. Сен осының бәрін әде істедің сен. Сен баяғдан бәрі ойлап жүргесің, қалай бізді жолдан ығыстыру көре екен. Сен мені, сен Айдарды! Кече! Сенің осы түріңді көрінбеге мен. Мәуле, тоқта. Барам осы ма? Барам осы ма? Әлішер Ермаханұлы, сіз кен металлургия кәсіпорнының бастығысыз, лауазымды адамсыз. Бұныңыз қалай? Масадан менен төбелесіп. Сіз мені қайдан танисыз? Білем, қарындасым жұмыс жасайды сіздерде. Сіз туралы жақсы пікір бар. Міне, заттарыңыз. Рахмет. Кешіріңіздер. Қоңырау соғыласым болады ма? Болады, болады. Рахмет. Мен балалар орында жоқ қой деймін. Апа. Бала, жағдайың қалай? Қайда жүрсің? Үйге келмедің ғой. Апа, уайымдамаңыз, бәрі жақсы. Мен кеңседе отырмын. Енді қызметім жоғарылаған сайын біраз жұмыстар көбейеді. Соның барлығын ыңғайлап алмайынша біраз отыратын сияқтымын. Көңілім енді орнына түсті ғой.
Жаң осы үйдің алдында төбелес болды. Сөз толып кетті. Милиция келді. Әкем айтасаңыз, ойымдамасын. Мен кейінірек хабарласам. Жақсы. Бұл не? Болған жағдайды тегіс баяндап, арыз жазыңыз. Әсіресе сізге соқтыққан адамның удай мас екенінде атап көрсетіңіз. Бұл оның айыбын ауырлата түседі. Қатаң жаза қолданатын боламыз. Жоқ, ешқандай арыз жазып шағымданбаймын. Біз жігітпіз. Жігіт болған соң ондай дау-дамайлар арасында болып тұрады. Қызық, сіздің досыңыз да арыз жазудан бас тартқан. Ол мен досым емес. Қалайсыз? Дәрігердің көмегі қажет пе? Қажет емес. Абайлап жүрген үшін болады. Елге белгілі, ел танитын адамсыз. Жолыңыз болсын. Рахмет. Сау болыңыз. Апа, мен ғой. Мен әріптестерім кездесуге шақырып жатыр. Шұғыл шаруа. Жақсы балам, қашан келесің? Әкең екеуміз сені күтіп отырмыз. Ол үшін мен басқа қалаға шығу керек. Атырауға бір екі күнге. Мүмкін үш күнге шығар. Шырыр алдында үйге кіріп, киімдеріңді жинап салып берейін. Жарайды апа, сол жақтан басылам ғой. Мен әуежайға келдім, жарты сағаттан соң шығам. Апа, мен сіздерге айтайын деген, менің келуімді міндеттерді күтіңіздер. Мен келген соң өздеріңізді ауылға барып тастаймын. Жарайт, балам. Байқап жүр. Жақсы. Сәлем айтсам. Қайырлы кеш, бейімтайыңыз айтыңыз. Маған бір... Үлкенді өбілме керек еді. Жұмыс төлі бар. Қазы көр берейін. Біз сізге екі адамдық бөлме және жартылай люкс сұна аламыз. Жартылай люкс. Ғаламтор бар ма? Ғаламтор әрине бар. Науқағыз толтырайыңыз. Алло, Зарина. Қайырлы. Беймезгіл уақытта хабарласқаныма кешірім сұраймын. Оқасы жоқ. Әлшер Ермаханұлы. Иә, айта беріңіз. Зарина, мен сәл сырқаттанып қалдым, ертең жұмысқа шыға алмаймын. Рас па? Қатты ауырып қалдыңыз ба? Мазасызданатын да ештеңе жоқ. Бірер күн үйде жатып демалуым керек. Дегенмен де байланыста боламыз. Егер бір сұрақтарың болатын болса, хабарлас. Жарай ма? Жақсы, Әлшер Ермаханұлы. Ағай, күтіңіз дайын. Жағдайыңыз жақсы ма? Дәрігердің көмегі керек емес пе? Жоқ, маған бола алаңдамаңыздар. Бәрі жақсы. Рахмет. Сен болмақсың, бұл жалған. Елен демейсің, Алтынай? Мен Болатбек емеспін ғой, ол күнді жет.
Көптен бері көріспегелі досым келіп, екеміз біраз көңіл көтердік. Оның тұрған не бар? А? Тақа. Солай емес пе? Мәди, Естай сен іздеп мазастанды. Қайда болдың? Әкесі емессің бе? Сенен үлгі алады. Ештің етпейді. Естай өскен соң бәрінде түсінеді. Алтынай, алтынай, алтынай. Жанымсың ғой сен мен. Алтынымсың ғой, алтын. Кеш, кеш, кеш. Алтынымсың ғой мен, алтынау. Алтынау. Кеш, бетін сүйінші. Қойшы, Манди. Аузы марақтың есі мүмкіп тұр. Талғатты оят, тамақ дайын. Тақа? Тақа? Тұр, тамақ ішеміз. Тұр, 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 тұр. Қазір бесмейін. Сен болмасың бұл жылға. Қараш өзін, бұл өзі бір сұмырай болып шықты ғой, а? Әлгі Карина сұқын болды екен оны. Онда менің шаруам жоқ. Егер сол әйелді менен артық көрсе, өзі білсін. Ол мен бақытты болсын. Болды, болды енді. Сабыр сақта. Жаңа Артур екеміз бір жаққа барып қайтамыз деп отыр едің ғой. Соны ұмытпашы, Меруерт. Айеді, Әлешер мені үміттендіріп қойды. Сенесің бе сен? Ал мен ақымақ соның сөзіне сеніп қалдым. Меруерт, уайымдамашы. Біз әлі оны сазайын тарттырамыз. Әлешер, шамасы. Ажырасып кеттік деп, менен кек қайтырғыз кеп жүрген сияқты. Ал оның әлгі Каринасы қайдан білсін? Әлешердің екі әйелінің бірден басын қатырып жүргенін. Оған енді қайта қарамай үн-түнсіз кете беруіне де болады. Бұлай етсең, Әлешер қайта қуанатын шығар. Жетер енді, Меруерт, басына шығармашы оны. Сен мұны мен не айтқың кеп тұр? Мүмкін Карина Әлешермен бірге жұмыс істейтін шығар. Ірі компаниялардың сайтында қызметкерлерінің тізімдері болады. Фрик. Міне, Әлешер. Төменде басқа да қызметкерлер. Жәнібек. Мәулен. Дейді. Мен таптым Карина қоғамдық ұйымдармен және жұртшылықпен байланыс бөлімі. Иә, дәл өзі. Әлеуметтік желідегі фото суретте осы. Бұның қай жеріне қызықты екен? Е, оны қайтесің? Мына жерде тіпті оның жұмыс телефоны да көрсетілген. Бұл не істегенің? Неге телефон соғып жатсың? Тыныш. Басыншы. Қоғамдық ұйымдар мен жұртшылықпен байланыс бөлімі. Карина тыңдап тұр. Дауыс қандай жаман еді. Сонда Әлешер оны менен артық көрген ғой. Мен оған шан жолтпай жүрсем, ол өзі барып тұрған оңбаған екен. Карина, сәлем. Е. Сәлем, Әлешер мен. Дереу, пресс-релиз дайындау көрек. Қызметкерлерді не үшін қысқартқанымыздың себебін көрсетіп, дұрыстап түсіндіру керек.
Бұндай жағдайда журналистер бұл әңгімеден үлкен дәу шығармай тұрғанда олардың алдын алып кеткеніміз дұрыс. Түсінікті. Жасаймыз. Егер бір шаруалар болып жатса, сұрақтар маған хабарлас. Жарайды. Өзіңнің денсаулығың қалай? Сен ауырып қалды деп естідім. Барып қайтсам қалай болады? Денсаулығыңа қарап жағдайымды жасаймын. Карина, қажеті жоқ. Рахмет. Үйде апам бар, күтетін адам бар дегендей ғой. Әлшер, сен үйіңде емессің ғой. Түсінбедім. Сенің үйіңе телефон соққан. Атаның сені іссапарда деп отыр. Иә, Карина, олар енді уайымдамасын деп мен солай айта салғам. Не жағдай болды? Қазір қайдасың? Қасыңда кім бар? Карина, мен ойлап мазасынан байық қой. Мен саған тек шаруамен хабарласып тұрмын. Кейін бір реті келгенде өзім барлығын түсіндіріп беремін. Жарайды. Әйтсе де баспасөз баянның мәнін бірге қарап шықсақ деп ем. Оны өзіңе бекіттіріп алуым керек. Өйткені қазіргі жағдайымыз қиындау. Өзің жасай бер. Мен саған сенемін. Түсінікті. Егер кейінге қалдыруға болмайтын бір шұғыл шаруалар болатын болса, онда қағаздардың барлығын Заринадан беріп жібер. Әлешер хабарласып жатыр. Жауап берсем бе екен? Мүмкін бір тығыз шаруасы бар шығар? Жоқ, сөйлеспейсің. Біраз қиналсын. Иә. Онда жарайды, мен де шығайын. Жоқ, шығарып салмай-ақ қой, өзім барам. Бәрі жақсы болады. Рахмет саған. Меруерт әте. Мен сізге бірден айтайын деп едім. Не айтайын деп едім? Мен әжеме Мұсаның әңгімесін естіп қалдым. Бұл не әңгіме? Әжем Мұсамен жұмыс туралы сөйлесті. Содан кейін екеулерің жайлы айтты. Жігерлі болып табандылықтан сәң тойға да жетерсің деді. Не дейсің, Артур? Мүмкін сен олардың әңгімесін дұрыс түсінбей қалған шығарсың. Әжем бұл әңгімені сізге айтпауымды өтінген. Қалай болғанда да бізге ең бастысы қаржы керек. Ағам өсті, дәрежесі көтерілді дегенің қайда? Иә. Қазір ол бір зауыттың бастығы. Енді көмек сұрамаймыз ба содан? Сен де қатарасың. Ыңғайсыз емес пе? Тіпті ол келсе ме жоқ па білмейміз ғой. Жоқ, бауырына көмектескенде тұрған не бар? Егер шын мәніне келетін болсақ, ата-анаңды бағып қағып отырған сен ғой. Ағаң бетімізді қайтармайды. Енді айтсам айтып көруге болады. Ол үшін Қарағандыға бару керек. Енді мынауың енді көңілге қонатын әңгіме. Бірақ бұл іске кіріспес бұрын бәрін алдын ала ойластырғанымыз үшін. Жоспар құру керек. Ең алдымен ферманың қарызын жабу керек. Содан кейін барып оны кепілге қойсақ, несие алуға болады. Түсініп отырмын ғой. Бірақ сен ағаңа хабарлаш дәл қазір. Ал мейлі, хабарласайық. Алло, аға? Сәлем, Мәди. Қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Отбасың, бала-шағаң? Бәрі жақсы, аман есен. Сан бір маңызды әңгімен бар еді. Сол үшін Қарағандыға барсам. Мен сапарда жүредім. Солай ма? Қай жердесің? Мен мұнда бір-екі күн ғана болам. Жақын арада саған өзім барам. Әке-шешемізді үйге апарып тастаймын. Сол кезде сөйлесейік. Жақсы, онда. Келістік.
Күтеміз. Жақсы. Мен онда қалаға барып қайтайын. Неменеге барасың? Сөйлесетін екеміз ғана осында бол. Жоқ, сенің айтқаның дұрыс әрине, бірақ кішкене ыңғайсызданып тұрмын. Неменеге ыңғайсызданасың? Сен маған қонаққа келді. Айлышерді осында күтеміз. Шай іш. Ішпеймін, басым ауырып тұр. Су іше салын. Ережеге бағынамыз. Мен бұйрығын тыңдаймыз. Түсінікті ғой. Қол алсыңдар. Төрешілер дайын ба? Төрешілер дайын ғой. Бокс! Алло, Алтынай? Сәлеметсіз бе, ата. Ай, налайым балам. Е, жағдайларың қалай? Естай, атасы мен апасын сағынып жүрген шығар, а? Не сен жылап тұрсың ба? Жоқ, аздап суық тигізіп алып едім. Рас айтасың ба? Тағы да мәді ренжіткен шығар. Ол өзі қайда? Үйде ме? Телефонын көтермейді. Не, ол досыммен бірге сыртқа шығып кеткен. Алаң болмаңыз, бәрі жақсы. Түсінікті. Түсінікті балам. Жарай, жақсы қара. Не дейді? Мәді. Андағы шаруаның бәрін бетіме жіберген сияқты. Ферманы ойлап жүрген ол жоқ. Сөнді күтпегенде ендігі сонда болатын едім. Кімді айтсаң, сол келет деген. Соның өзі болмасын. Есікті ашайын. Амансыз ба, апа? Жақсы ба, апа? Ақырында. Ассалаумалейкум, аға. Уағалейкум, сәлем сен. Денсаулығыңыз қалай? Шүкір. Ақырында, апалы деп. Мақтап жүреді екенсің кәні дастарханға. Айтып едіңіз, аға. Төменде көлік күтіп тұр. Қайтадан әуежайға баруым керек. А, онда мен қазір. Мынау қағаздарыңыз, аға. А, айтпақшы, сізді ауылға бір қыз деп келген. Сапар ағаның қызымын дейді. Мынау телефон нөмірі. Бұл жөнінде апаңа тіштерім айық қой. Жарай. Мынаны балаларға алып бар. Ой, рахмет, апа. Жарай, тұрсат болса мен жүрейін. Рахмет саған, көп рахмет сен. Қолың қалт еткенде, ауылға біздің үйге қонаққа келеді ғой бұл. Міндетті түрде келем. Сау болыңыздар. Жақсы, сау бол, балам. Үй ішіңе сәлем айт. Жарай. Дәулет, кедергі жасап тұрған жоқпын ба? Жоқ. Таңыз қойындар. Дәулет,
Арсен. Арекең біздің бокс федерациясының негізгі демеушілерінің бірі. Әрі жанашыр жанкүйері, әрі құрметті қонағы. Екеуің таныстырған жөн санадым. Танысқаныма қуаныштымын. Жарыста төрелік еткенің көңілден шықты. Бәрі де сен сияқты төрелік етсе ғой. Егер сен болмағанда әлгі боксшының ережесі біз оның өз басын байқамай қалар едім. Көзің қырағы екен. Мен де соны айтайын деп едім. Бейбіт бұған дейін де талай жарыстардан қуылған болатын. Бәріне өз кінәлі. Дәулет дұрыс шешім қабылдады. Ал әреке, жүріңіз. Мен сізді тағы бір кісілермен таныстырып жіберейін. Сен бара бер, мен көп кешікпей келемін. Біреуге телефон шалуым керек еді. Не болды? Шо, Свет? Жарық сөніп қалған несі? Тексеріп қайтайын. Жақсы, мен ПМК-ға телефон соғайын. Балам, қалайсың? Қолың босады ма? Бәрі жақсы, апа. Мен әлі сапарда жүрмін. Кездетіп келудің реті болмай жатыр. Солай ма? Енді жұмыстың аты жұмыс қой. Менің саған айтайын дегенім, сен біз үшін әуре болма? Әкең екеуміз автобуспен жетіп барамыз. Апа, егер ауылға қайтуға асығып отырсаңыздар, жүргізушімді жіберейін. Жақсы балам. Оның өзі жұмыс жайымен сол жаққа барушы еді. Ақылдасып көрейік. Жақсы. Сау бол. Еркес, бүгін күн райы қандай керемет боп тұра. Екеуміз базарға жаяу жүріп барып, бой сергітіп қайтсақ, қалай болады? Сергітсек сергітейік. Жарайды. Жақсы. Кеттік мен мына сурмаға. Кеттік. Қойсыға. Мен мен жерді жиыстырып жіберейін. Дәулет. Ал, құтты болсын. Рахмет. Сенің енді... Болашағың шығар бейгің әлі алда деп есептейін. Айтпақшы жақында Азия біріншілік үшін іріктеу жарыстар өтеді. Соған қатысаласың ба? Ұйымдастырушылар Гонконгтан келеді. Олар сенің еңбегіңді жемейді. Қатысалатын шығарым, бірақ енді федерацияның жарыстарымен сәйкес келмесі болды. Болдыңда. Бүгін мен төрешілер төрағасымен және ұлттық құраманың бас бапкерімен кездесемін. Олардың өзің сияқты білікті бір жақсы маманды іздеп жүргеніне көп болды. Сондықтан кешкісін бір мейрамханада отырып тамақ ішейік, кездесейік. Қай жерде отыратынымызды мен саған аздан соң хабарлап айтам. Сосын сол жерде бәріне таныстырам. Жарайды? Иә, сөйлесіп ал. Кешіңіз. Алло? Сәлем, Дәулет. Телефон соғып бедің. Мен жаңа ән жазу үшін студияға барған, енді ғана босадым. Кездесек қайтеді? Сәлем, иә, хабарласқан. Бірақ қазір жұмыстан қарбалыс болып жатыр. Кейінірек өзім хабарласам жарай ма? Онда жарайды. Қоңырауыңды күтемін. Сау. Ал, сонымен? Сонымен келістік. Жақсы болдың да. Кездескенше. Жақсы, рахмет. Ой, моторын қорқыр. Бермейін мәне? Әке, панжы боқыз берші. Қазір. Әке, панжы боқыз берші. Оны қарауға болмайды балам. Оны көрген адамдардың ой қабілеті төмен дейді. Мәди, балаға өзі ұнатып тұрған мультфильмді қосып берсеңші. Кішкентай ғой. Сондықтан да болмайды. Қазірден бастап айтқанын істей берсең, ертең ерке болып өседі. Оны өзің сияқты болғанын қалайсың ба? Өзің сияқты деген қалай түсінуге болады? Қалай түсінсең де солай түсін. Маған көмектесіңші, жалғыз өзімнің шамам келмей жатыр. Сәл кейінірек қазір. Қызықты ойын болып жатыр. Шешуші ойын. Мына кілемдердің шаң қағу керек. Әйтпесе, қонақтан ұят болды.
Кейінірек дедім ғой. О, үзіліс. Жүр, тамақ ішейік. Тамақ ішесің бе? Жоқ. Кешіріңіз, әзірге қоса тұрыңыздаршы, кейін төлейміз ғой. Болмайды дейсіз бе? Ну ладно. Түсінікті. Рахмет, сау болыңыз. Не дейді? Уақытыла төлемегеніміз үшін ажыратыпты. Қарыз бен өсім пұлын толық төлегенен кейін ғана қосамыз дейді. Жалпы сомасы қанша екен? Көп, өте көп. Алек, олар бүкіл туристік базаны ажыратып тастады. Да? Иә. А? А? Кіріңіздер. Проходите. Жоғары шығыңыздар. Что за без... Бұл не сұмдық? Обогрев... Жылыту қондырғысы жұмыс істемейді. Без света. Бойлер жұмыс істемейді. Ыстық су жоқ. Ешқандай жағдай жоқ. Тіпті шайнекті де электр плитасында пайдалана алмайсың. Верните деньги. Ақшамды қайтарыңыз. Лида. Лида. Принеси, пожалуйста. Ақшаларын қайтаршы. Кешіріңіздер, осылай боп қалды. Ақшаларыңызды қайтарам. Дәулеттің бүгінгі төрелік жасауын әбден разы болдым. Енді әділдігі, біліктілігі тайға таңба басқандай көрініп тұрды. Менің ойымша дәулеттен болашақта керемет төреші шығады. Мен де соны айтайын деп едім ғой. Дәулеттің бүгінгі шығарған шешімдерінің бәрі менің көңілімден шықты. Біз сізді бір айдан кейін болатын біріншілікке шақырғымыз келеді. Оның аясы бұдан да көрі ауқымдырақ. Қуана-қуана келеміз. Мен жа жас өспірімдер туралы сұрайын деп едім. Иә, әрине. Менің өзімнің жігіттерім бар. Жас өспірімдерден құралған команда. Соларды қазір дайындап жүрмін. Бай жарыстарға да барып тұрамыз. Бірақ республикалық деңгейдегі біріншіліктерге қатыстырғым келеді. Әрине, енді жақсы өнер көрсетіп жатса. Олар қазір қайда? Бурабайда. Демалыс орталығы бар, сол жерде спорт залымыз бар. Сол жерде жаттығамыз. Енді жасыратын ештеңесі жоқ, жаңа бағдарлама бойынша жаттықтырам. Шетінен мықты жігіттер, өзім көңілім толады. Сайып тұрғандар деп айтсам болады. Қызық екен. Жігіттеріңді бір көріп қайтқым келеді. Көру керек. Қазір олимпиада құрамасына үміткерлерді жинау мақсатымен республиканы жиі аралап жүрмін. Сіздер жаққа жолым түсіп жатса, өзіңізден хабарласарым. Иә, келіңіз. Алдымен Көкшетаудағы облыстық федерация бөлімімен хабарласыңыз. Менің атымнан барсаңыз болады. Ол жерде халықаралық дәрежедегі тәжірибелі мамандар қызмет жасайды. Ақыл кеңестерін айтып, біріншілікке шығуға көмектеседі. Иә, дұрыс. Жақсы екен. Рахмет. Жақсы. Ал біз жүрейік. Жақсы, мәке. Рахмет. Амандықта болайық. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Жақсы. Жақсы. Менің кетуіме әлі бір жарым сағат уақыт бар екен. Осында отыра тұрайық. Қардың ашқан шығар, тамақ алдырайық. Сен бізде қонақсың ғой. Тапсырысты өзің бер. Айтпақшы, бұл жердің кәуабы өте дәмді. Дәмін татып көр. Жарет. Көрсек көрейік татып. Даяша. Ади. Менің үйге қайтқаным дұрыс болар. Немене? Мен үшін екеуінің қабақ шытысқандарын қаламаймын. Бір түрлі өзімді шақырылмаған қонақ сияқты ыңғайсыз сезім жүрмін. Қош. Алтынай, көрдің бе? Біздің қонақты қандай ыңғайсыз жағдайға қалдырып отырсың. Қош, мәде. Алтынай саған айтты. Мәде. Сен үйдің шаруасына бір көмегіңді тигіздің бе? Бәрін өзім жасап жүрмін ғой.
Сен менің қиналып жүргенімді білесің. Сонда да түк көрмеген, түк білмеген де жүресің. Мұхаммед Райна. Так, отыр. Тамам, шеш. Сонда мен не? Досымен бірге отырып, футбол көре алмайым ба не? Көр. Қайда тақы? Қазір. Спанжоп. Я! Қойып берейін бі, Спанжоп? Я! Сен әрі нәрсені сылтау ұратып маған тескенді қашан қойасын, а? Қонақтан ұят емес пе? Қандайық, дәм деген. Ал, ас болсын. Спорт саласында жүргеніме көп болды. Талай спортшыларды көргем. Бірақ сені кездестірмеппін. Қай жақтансың өзің? Негіз еңбекшіденмін. Туып өскен жерім. Ақмола облысына көшкенімізге біраз болды. Ол жақтың жігіттері 90 жылғы әдеттерін әлі қоя алмай жүр деп естейім ғой. Бар ондайлар. Жолдарың түйіскен кездер болды ма? Болды ғой. Менің бір мықты шәкіртім бар еді. Талантты жігіт. Сол баланы аналар тартып алып кетті. Енді ондай жағдайлар болып тұрады. Спорттағы небір мықты жігіттер басқа жолға кетті ғой. 90 жылдардың аяғында немен айналыстың? Енді бізде жүрдік қой. Сол жігіттермен ары-бер, тірліктер. Бірақ енді айтуыр, Құдай сақтап дер кезінде тоқтадым. Өзім жолын тауып кеткенін оғаныштым. Руслан, Боря дегендер естуің бар шығар? Иә, Русланды білем ғой. Білетін едім деп айтсам да болады. Өкінші құрай, ара қатынасымыз үзілген. Санжар ғана есімде. Санжар? Танушы менің ғой? Иә, араласқамыз. Кейін мен басқа топқа ауысып кеттім. Оны атып кетіпті, сосын өліпті деп естідім. Санжардың ба? Ондайлар өлмейді ғой. Жер басып жүр ол әлі. Солай де. Солай. Дәулет, сен қайда барасың? Апарып тастайын. Жо, рахмет, мен жаяу жүрген жөн көріп тұрмын. Олай болса, уақыт болды, мен жүрейін. Жақсы, Арсен. Рахмет, өте дәмді болды. Келіп тұрамыз. Хабарда болайық. Жақсы. Алло, Линда, сәлем. Мен міне енді босадым. Кездесек қалай? Мен қазір қалада емеспін. Қазір сөйлесе алмайым. Кейін қолым босағанда хабарласармын. Жақсы, жарайды. Жақсы. Хабарласамыз. Сәлем, Зарина. Сәлем, Карина. Қайда жиналдың? Келісім шарттарға қол қою үшін Әлшер Ермаханұлына барым керек. Қызмет көлігін күтіп отырмын. Түсінікті. Қызметкерлердің
қысқартылу себебін түсіндіріп, баспасөз баянын дайындаған. Әлшер жедел түрде осыны бекітуі тиіс. Мен апарып бере салайын. Зарина, сенің құжаттарыңды мен апарып берсем қалай? Менің көлігім бар. Бір жағынан баспасөз баянын көрсетіп алар ем. Жоқ, болмайды. Ол құжаттарды өзің алып келерсің, сенен басқа ешкім келмесін деген. Мен бәрін де түсінем, Зарина. Бұл өте маңызды құжат. Компаниямыздың алдағы абыройы мен беделі осы баспасөз баянының қалай дайындалғанына тікелей байланысты. Бәрінің жұмысы маңызды, Карина. Тек сенікі ғана емес. Зарина, түсінсеңші енді. Мына баспасөз баянын бекітпес бұрын, Әлшер екеуміз бірге қайтадан отырып, қарап шықпасақ болмайды. Уақыт болса тығыз, журналистер тағатсыздана күтіп отыр. Мен мәтінді оларға тез арада беруім керек. Түсінсеңші? Жоқ, болмайды. Зарина. Жарайды. Тек Әлшер Елмаханұлына сенің баратын ескертемін. Әрине. Рахмет. А, мекен жайы. А, қазір. Қайда барсаң? Естай жанның ойыншықтары. Қызым? Не болды? Алтынай? Апа, мен шаршадым. Мен ешкім түсінбейді. Ұсталған үйге келгелі бір тыным таппадым. Сен осы бостан босқа неменеге жабырқай бересің, а? Ол Мәдидің досы, серіктесі, әскерде де бірге болған екен. Оның үстіне қонақ. Неге сонша жек көресің оны? Қойыншы, Талғатқа сенбеймін. Сол өзі Мәди түбі шекіске тартып, ақыр соны тақырға отырғызып кететін сияқты. Апа, жүрегім сезеді. Мәди болса, не айтса да соны аузын ашып қара отыра береді. Алтынай, сен бекер күдіктенесің. Олар жас, болашақтар алда. Талғат оның үстіне пысық, қолынан іс келетін жігіт сияқты, өсіп сүйкімді ғой. Көрдіңіз бе, ол сіздің де басыңызды айналдырып алды. Әйтеуір түбі жақсы болып кетсе екен. Бостан-босқа уайымдай бермеш. Бірер күн шыда, бәрі жақсы болып кетеді. Қызметінен кетті. Оның орнына жас маман Әлшер Аманғали келді. Айда Төреханұлының жұмыстан кетуі ойламаған жағдай болды. Бұған себеп болған жайт, қызмет барысында жіберген өрескел қателіктер деген сөз бар. Бірақ жаңа басшылығы жоққа шығарып отыр. Әйтсе де, наразылық білдірген қызметкерлер. Алло. Әлшер. Не болып жатқанын көріп отырсың ба? Иә, Досхан Қасымұлы. Көріп отырмын. Үлескірлер бұл істің жария боп кеткенін алаңдап, қатты мазасызданып отыр. Досхан Қасымұлы, мен бұны өзім бақылауым аламын. Шұғыл шара қолданамыз. Сөз берем. Компанияның атағы абыройына нұқсан келмей тұрғанда, баспасөз бетінде шұғыл түрде мақала жариялап. Жақсы.